Сөйлей Маханч қала. Ассаламу алейкум, хүрметлі радио тыңлаушылар. Дағыстан радионы құмық редакциясы өзіні берілішлерім ішлей. Студияда микрофон алдына Иса Ахматов, режиссер Аида Хасанова. Эфирде «Яңылықлар» деген информация программа. Әлі біз актив күйде ұлы ватандауда үстілікке етшен гүнні белгілімек үчін әзірленебіз. Жон үчін, үстілікні гүніне бағышланған бір нече ұлы чараланы көз алға тұтқанмыз. Шолай чараланы арасына май айны 20-сына өткерілежек Райсияны үстініне ұчаған турналар деген Патриот яш үрімлені яратушылық фестивалі кіре. Хәлі-хәлілерді Біріккен Россия деген политика партияны септечілігіне көре юрт депутатланы съезді өткерілген. Съезд юртлардағы яшауыны санияның артыруға байлаулы ішке күч берген. Шочарада Біріккен Россияны регион бөлігінің делегациясы да ортақчылық өткен. Партияның члелері ва яны тұтағалар Қырымны ватандашларына яны тұтуға байлаулы митингте де актив ортақчылық өткен. Партияны аслу масалаларын арасыннан бересі ватандашлаға өзлені заколы ұқтиярларын яламаға көмейетті. Шо мұратта республикада Біріккен Россия деген партияны председателі Дмитрий Медведевні регион жамият ватандашланы қабылыту центрі ішкөре. Йолығыда Россия Федерацияны коммунист партиясыны регион бөлігіні бірінші секретары Махмуд Махмутов, Справедливая Россия деген регион партияны башысы Камиль Давдиев, Правое дело деген регион партияны елбашысы Махамад Шабанов, Россияны патриотлар деген политика партияны Дагыстан регион бөлігіні комитетіні председателіні заместителі Ибрахим Казыбеков, Россияны шаһарлар деген политика партияны регион бөлігіні председателі Ахмад Ибрахимов емек елдашлар өз пікірларын айтқан. Дагыстанның башысы Рамазан Абдулатипов ескергені емек, бар да партиялар республиканы өсіуі аслу программаларына ұлы тергеу бере. Республиканы башысы Билим Беру, Илму ва Яшерым политика министрлигин елбашчыларына әр түрлі каспулаға көре Москваны өр оқу ожақларына стажировкаға бақтыралажақ, алмыш студенттің группа құрмаға бұйрық берген. Шоланы арасында өзлені білімен яқшы көрсеттіп, түш үлкелені тілеріне яқшы сөйлеме болаған яшлар білімен дағы да артырмау үшін түш пачалыға бақтыралажақ. Йолығыны ақырыны Рамазан Абдулатипов республиканы парламентіні ішін яңыртыуда еткен ұлы қошымы үчін республиканы халық жиынының председателі Хизри Шықсайытовға шолайда парламент фракциялан елбасшыларына баракалла білдірген. Россия Федерацияны Пачалу Думасыны Милли Масалала Ағырайған комитетіні председателі Хажимет Сафаралиевіне журналистлер бұлан елуғы өткерілген. Елуғыны барышынна ол комитет өткерілген іші ақынна қысқача хабырлаған соң журналистлені суалларынан жауап берген. Оны сөзлеріні көре комитет тезден Пачалу Дума құрылған вақтыден тұтып ішлей. Шо заман яңы пачалық Россия құрылған вақтыды чечілмеген көп милли масалалар, республикалар бұланы масалалар болған. Егерде алда Совет Союз республикалар бұла мерге болған мұса, әлі бұса олар автоном республикалаға айланған. Шо заман олар бұлан нечік іш көрме кереге аңлашылмай еді. Комитет 2000-ші йылдан башлап актив күйде ішлеме башлаған, тек четімліклерде йолықмай қалмаған. Өткен 10-11 йылын ішіне екі түгіл закон қабыл етілмеген. Хажимет Сафаралиев ескергені емек, түрлі-түрлі замаларда комитетке Рамазан Абдулатипов ва Хизри Шықсайытов та кірген еді. Бұл сағатқы вақтыды комитетте әр түрлі фракциялан депутатлары яқшы специалистлер ішлей. Комитетке келген вақтыдан тұтып, біз шо заман ішлеген законларын анализ етедік. Шо вақтыды өзіні сайлаулар өткерілгенше алдағы кампаниясыны барышынна Владимир Путин біріншілей милли масалалар туылуңған деп ескерген. Шо заман да имтүрлі қалмағалы масалалар араға чығады. Яшаулық масалалар милли масалалаға, милли масалалар бұса яшаулық масалалаға айланаған кезіктер болады деп ескере Хажимет Сафаралиев. Кеткен йылны октябрь айына аслу закон исапланған милетлене түрлі-түрлі динлене арасында қалмағалар өткерілмесін үчін муниципал құрымланы ва регион елбасшыларыны жаваплылығына хақындағы законлаға қоллар салынған.
Ол дағы да айтқаны емек, пачалыны башчысыны бұйруғына көре, милли аралықлаға қарайған президент совет құрылған. Оның әрида, милли аралықланы өсеуінің стратегиясыны ва 2025 ел болғанша, шо стратегияны яшауға чығаруыны планыны үстіне іш көрілген. Комитет бұл сағатқы вақтыде түрлі-түрлі себеплее көре, шо планға кірмеген аз санаудағы халықланы хисабын толтырмау үшін іш көре. Жәмият іш жүріліп тұра. Шолай ішлені арасына көчеучі кеңешлер, лақырлашулар, парламент тыңлаулар ва башқа елғулар кере. Шолайлықта, өлкеде милетлені арасына қалмағалар болмасын үшін бүтін система яратылған, деп тамамлай елғудағы өзіні сөйлеуін Хажымет Сафаралиев. Елғуыны барышынна баялы құралан вакиллері Темірғазы Кавказны ватандашлары Кубанға бармасын үчінгі тергеулені ақынағы губернатор Ткачевны септечілігіні байлаулы депутатыны янашуын білмеге сүйіп, шуақта суал берген. Сафаралиев ескерген көйде шу таклиф юридически яқтан күчі йоқ ескі таклиф есаплана. Законны язылған еймек, үлкені әр ватандашы еркін күйде қайда барма сөйсе шонны барма, қайда яшама сөйсе шонны яшама ихтияр бар. Бір Ткачевны да шы законға қаршы чыпмаға ихтияр йоқ, деп ескерген комитетіні председателі. Джиниячылықны ерлердегі джиниячы группаланы хақында сөз үрітмей ерай, тек Саулай Кавказыны барды халықларыны хақында шоғайты да сөз үрілсе, законсыз деп есаплана. Онна бүгін әр күллік жәмият іш үріліп тұра. Баялы құралан вакиллері өлкедегі өзге ерлерден келіп, законсыз тұрағалан хақындағы масаланы да көтерген. Депутатын сөзлеріні көре, шолайлағы қаршы қатты чаралар қабыл етіле. Ресей Федерацияны законын бұзғаны саялы өлкеге кірме ярамайғаны хақындағы болжал 5-тен башлап 10 елға ерлі артқан. Өлкеден башы ерліге берілген ватандашыланы санауы 700 мінге етішкен. Қас мағлымалыға көре өлкеде Украинадан келгеліні қошмайлы башқа өлкелерден келгеліні санауы 9 миллионы етішкен. Оланы арасынан 3-4 мін адам яшыртқын тұралар. Елоғыда пачалық политиканы өсеуіні стратегиясыны проектлеріні масаласы да арға салынған. Бұл сағатқы заманны асыл масаласы – милли амалық масаласы. Неге түгілі? Амалық, парақатлық болмаса, яшаулық ұтмейді бажарылмай. Саулы үлкеде парақатлық болсын үшін біз регионларда парақатлық болуған көйін етмейі керек біз. Шо саялыда Хажымет Сафаралиев комитет әр регионнағы халға тергеу етіп болуған көйде электрон карта құрмаға тәкліф етті. Республикадағы милли аралықлан хақын айта тұрып депутат ескергені емек, Дағыстанна бір заманны да милетлен арасынан қалмағал туылынмаған. Туылынаған қалмағалар көбісі халла су, топырақ ва ошашылы өзге масалар бұлан байлаулы. Яңылықлар деген информация программаны дауым етебіз. Алдына әуелерде Дағыстанны басшысы Рамазан Абдулатипов бюджет тармақтағы низам салу ва ихтияр яқлау органларының құлықшылары бұлан кеңеш өткерген. Кеңешіне күлік низамына пачалық, финанс, тергеу органларыны ва ихтияр яқлау органларыны 2013 елғы ішіні хасілдері ва Дағыстан Республикада экономика амаллықта көрілеген ішлігіде федерал республика программаланы яшауға чығаруыны әсілеріні пайдалығы деген екі масала салынған мұлған. Кеңешіне аша тұрып, Рамазан Абдулатипов ескерілген масаланы жетімділері хақына бірнеше керен қаралғанын айтқан. 2013 жылы бізде көп ішетілген. Дағыстанның территориясына іш көреген финанс тергеу органы іші мағына яқтан яңыртылған. Біз республиканы финанс министрлігіні тергеу ревизия управлениесінің тайдыртып, әліге ерлі іші пайдалы болып тұраған Дағыстан Республиканы финанс тергеу пачалық ұлығын құрдық. Дағыстан Республиканы башыны янынан құрылған, өзіні составына конкурсын әсілеріні көре алынған, яңы қас қаспычылар бұланғы тергеу финанс управленияны іші яңыртылған. Шолай конкурс Дағыстан Республиканы пачалық финанс тергеу ұлығына да өткерілген. Дағыстан Республиканы хисап беру палатасы да шолай күйде құрылған деп білдірген Дағыстан Республиканы басшысы Рамазан Абдулатипов. 2013 жылы пачалық финанс тергеу құлығы 348 тергеу іш өткерген. Олан арасында 21,5 миллиард манат ақчаға низам бұзулар тоқташтырылған. Ескерілген низам бұзулаға көре республиканы ихтияр яқлау органларына 218 іш еберілген.
Deki berilgin işlerini hasillerini göre 26 cinayetçi iş tügül açılmağan, 182 iş cevapsız kalan Nebeskirgen region yol başçısı. Дагыстан башчысы Рамазан Абдулатипов ихтияр ялав органларга финанс кулуулар жиберген ишлеге көрө кең күйдө актаруу иштери жүрүтмөкүн буйруган. Экинчи масалага байлаулуу Дагыстан Республиканын экономика ва территория өсүү министри Раюдин Юсуфов сөйлөгөн. 2013 жылы республикадагы федерал ва республика программаларынын нэтижелерин жашоого чыгарууну Россия Федерацияны 5 патчалык ва 18 федерал программаларын яшоого чыгарууна да ортакчылык эткен. Кеткен жылы Дагыстан Республиканын программалары яшоого чыгармак үчүн федерал бюджеттен 16,2 миллиард манат акча көрсөтүлгөн. Республика бюджеттен муса 8,8 миллиард манат. Кеңеште башка түрлү масалалар да каралган. Артта вактилерде көбүсү газеттердеги асыл тема Мычыгыш Республиканын башчысы Рамазан Кадыровну ва Хасайыртну башчысы Саидпаша Умахановну эрешүүлүктөрү. Бу эки де адам өзлөрүнүн республикасынын жашоосуна асыл роль ойногон адамдар. Тек бир-бир адамдар республиканын арасына питне салма сөйөлдөрдө жолукмай калмай. Шону биле туруп, бизге имкалык бермеге жолбашчыларга Бизге жолбашчыларга шолай питнелеге имкалык бермеге жол коймага ярамай. Шонун үчүн мен улусу исапта мени хоншум ва иним өзүнүн улуу атасынын улуу уланы Рамазан Кадыровго шолай да биздин кардашыбыз өзүнүн ата-анасынын хак уланы Саидпаша Умахановго өзлөрүнүн аралыктарын кырга халкка чыгармай өздөр чечкенин сүйрөдү. Мычыгышлар ва дагысталар асурлар булан бирче ва юукта яшаган. Эндидин соңуна бизге бир-биреуге хурмет этип яшамага керекпиз. Шолай болма да болажак деп умут этемин. Шөйүштө өз кошумун эткен ва этежек баарды дагысталар ва мычыгышлар эмек Рамазан Кадыровта ва Саидпаша Умахановта. Олан харисине улу хурмет булан янаша туруп, бир-бирин аңлар деп умут этемин. Эки эргишини арасында бириси хакылы болмай кереги хак. Мени эсиме келе, шу эрешүүлүктө сиз экигиз де хакылы болмай керексиз. Шогар инанмай болгонмусам, мен сизге Дагыстанга ва мычыгышларга шулай тилеуим менен чыкмашак эдим, деп тамамлаган Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов. Эфирде яңылыклар деген информация программа. Алдына күн Дагыстан Республиканы Хукуматыны председатели Абдусамат Хамитов Дербентне 2000 йыллык юбилейин белгилеу масалаларына байлаулуу кезекли кеңеш өткөргөн. Кеңеште Дербент шаар деген шаар округунун башчысы Имам Ералиев, Дербент 2000 деген патчалык управленияны жол башчысы Али Нурмахамматов, Дербент шаарынын администрациясынын заместителдери ортакчылык эткен. Кеңештин барышында Дагыстандын премьер-министри Абдусамат Хамитов Дербент шаарынын 2000 жылдык юбилейин өткөрүүгө байлаулуу берилген буйрукларды жашоого чыгаруу масалаларына байлаулуу эсеп берген. Эсиңизге салайык, Азербайжан як Хайдар Алиевнин аты коюлган урамыны ремонт иштерин саулай өзлөрүнүн боюна алган. Эскерилген кеңеште өзлөрүнүн докладдары менен Дербент шаар деген шаар округунун башчысы Имам Ералиев Администрациясыны башчысынын заместители Гафаров, Дагыстан Республиканы Дербент 2000 деген патчалык управленияны башчысы Али Нурмахамматов чыгып сөйлөгөн. Кеңеште эскерилген баарда буйрукларды жашоого чыгаруунун масалаларын Дагыстан Республиканы Хукуматынын председатели Абдусамат Хамитов өзүнүн тиргөөнүн түгүнө алган. Яңылыклар деген информация программаны давам этебиз. Бирде булай маданиятка байлаулуу маалыматтар. Форумланы көмөктөгө булан өз халкынын тарихин ва маданиятын эсте сактайган яш наслын өстүрүүгө бажарыла. Дей Маданиятны ва инчисаниятны Москвадагы патчалык университетинин кафедрасынын заведующий Раисяны
Карачай Черкесияны, Кабарты Балкарияны ва Дагыстанны халк артисти Заур Тутов. Форум ортакчылыгы тетирип, ол барда халк маданиятыны маанасын яхшы аңлай. Маданият инсанны яшаудагы низамынан башлап, экономикадагы мал чыгаруына маданиятына ерли хасил була. Бизин саула яшауыз маданият. Алиге вақтыде, барда күчін салып, хар субъекте Россияда көп санаудагы экстремистлиге каршылык билдируде бизин үлкени халкларыны герти маданиятын яяган бирликлени яратмага керек деп эскерген Тутов. Форум өлчөгүнө 73-80 жылдарда язылган Раисянова тыч пачалан эстрада ырларынан курулган Заур Тутовну концерти өткөрүлген. Алимпаши Салаватовдун атындагы Кумук музыкалы драма театрынын коллективи май айына 4-нү башлап 15-ни ерли Туркияны Конья деген шаарына 1000 тыныш алуу бир табышка теңнеген Түрк тілігі театрланы 7-ші халқара фестивалінна ортақчылығы тежейк. 2013-ші йылла театр Түркеда режиссер Ислам Казиев салған Хамид Рустамовны «Юрек сүйсе» деген музыкалы спектаклін түрк қараучыланы ва қонақланы сүйінірген. Бүйезік театр режиссер Рабиат Аусаева салған «Ташвике» деген спектаклін көрсе тежейк.